Көктемде су тасқыны кезінде зардап шеккен Жалаулы ауылының тұрғындарына жаңа үйлер жақында берілетін болды. Бұл туралы Ақтоғай ауданының әкімі Қаршыға Арынов өңірлік коммуникациялар орталығында өткен брифингте айтты. Ақтоғай ауданында биыл 4 инвестициялық жоба жүзеге асырылмақ. Жаңа жобалар суармалы жерлерді арттыруға септігін тигізеді. Аудан билігі 5,5 миллиард теңгеден астам 4 инвестициялық жобаны жүзеге асыруды жоспарлап отыр. Іске асырылған жағдайда 50 тұрақты және 180 маусымдық жұмыс орнын ашуға мүмкіндік туады. Бірақ электр қуатына қатысты мәселені шешу керек екен. Нам сейчас самое главное решить надо. Біз қазір бастысы облыс энергетиктерімен қосымша энергия көзін қайдан алудың мәселесін шешу керекпіз. Бұл Қожамжар ауылында 16 мегаватт, Қараба ауылында шамамен 2-3 мегаватт керек. Біз қазір бұл сұрақтармен тығыз жұмыс жасап жатырмыз. Әрине жаңа подстанцияның салынғаны бізге дұрыс болар еді, бірақ бәрі қаржыға байланысты. Соңғы қорытындыны энергетиктер беруі керек. Содан кейін ғана жаңа подстанцияның құрылысы немесе ескіні жөндеу туралы шешім қабылданады. Потому что в любом случае везде нужен технический подход. Көктемгі тасқын кезінде Жалаулы ауылында бір қатар үйлерді су басқан еді. 5 отбасының баспанасы апатты деп танылып, оларға арналған жаңа үйлер салу туралы шешім қабылданды. Жақсы жаңалық, жаңа үйлер осы айдың соңында қолданысқа берілетін болды. Вообще по договорным обязательствам был срок реализации 3 месяца, то есть это середина. Негізі келісімшарт бойынша Жалаулыдағы үйлерді салуға 3 ай берілген еді, яғни шілденің ортасына дейін. Бірақ мердігер ұйым өте жақсы, сондықтан аталған нысандарды маусым айының соңында қолданысқа беруді жоспарлап отырмыз. Бәрі дұрыс болса, осы аптада барлық 5 үйді тапсыратын боламыз. Айта кетейік, жаңа үйлердің құрылысына тек отандық өнімдер пайдаланылуда. Самал Қали қызы, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.